Қазақстанда жасалған акциясы Маңғыстау облысының барлық ірі сауда нүктелерінде ұйымдастырылып жатыр. Отандық өнімге көпшіліктің назарын аудару мақсатын көздейтін шараға жастар ұйымдарынан бастап жергілікті әкімдік өкілдері тегіс жұмылдырылған. Гүлмира Ақтау қаласына студент, оның жетіліп жатқан ағзасына мол дәрумен қажет. Жастарға құны қол жетімді, ал сапасы өте жоғары әрі дәмді тағам тұтынған жөн. Бойжеткен бұл талаптың барлығын отандық өнімдерден тапты. Біздің Қазақстанның өнімдері өте сапалы. Шетелдің өнімдерін алғанша, өзіміздің өнімдерімізді бір жағынан ол өзіміздің экономикамызға бәріне пайдалы, екінші жағынан өзіміз білеміз де, не өндіріп жатқанымызды, бізде де ондай сапалы тағамдар, өнімдер бар екен. Сондықтан мен барлық қазақстандықтарды өзіміздің Қазақстанда шығарылатын өнімдермен қолдануға шақырамын. Қазір облыста 67 ірі сауда орталықтарында осындай акция жүріп жатыр. Жастар көпшілікке Қазақстанда жасалған өнімді тұтынуды үгіттеп, парақшалар таратты. Маңызды шара тұрақты түрде өтіп отырады. Виды товары самые разные. Тұрғындар отандық өнімді алу арқылы көп мәселені шешетінін білу керек. Мәселен, жұмыссыздық, салық төлемдері сияқты маңызды факторлар бар. Әр тұтынушы осы арқылы еліміздің экономикалық және әлеуметтік саласын нығайтуға үлес қосып жатқанын түсінгені абзал. Мұның маңызы зор. Маңғыстауда 30 мыңнан астам кәсіпкер тамақ өнеркәсібімен айналысады. Олардың сапалы өнімдерін және еліміздің түпкір-түпкірінен тасымалданатын тағамдарды тұтыну әрбір шаңырақтың ұстанымына айналса игі. Жазира Біл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтау.